Құрметті көрермендер, бүгін міне әлемдегі ең керемет мега жоба осы сұраққа қош келдіңіздер. Ай, тамаша. Ай, тамаша. Ай, тамаша, әне. Ай, бәрекелді. Мега жоба дегенге ойлап қалмаңыздар, меганың ішінде түсіріліп жатыр деп. Не бүгін бізде өте керемет. Мен деген қонақтарды шақырдық. Менің бір атаным өте керемет жан, чемпиондардың чемпионы. Жақында ғана өте керемет жарыстың чемпионы атанды. iPhone 17 1 терабайт ұтып алды. Сәл көтінді. Мына жақта біз iPhone 11 мен жүрік та әлі. Егер де OLX-тан iPhone 17 терабайт көрсеңіздер, міне iPhone 11 мен жүрмін. Ескісін де берген жоқ қой саған сатып жіберді. iPhone 11 ма не? Онда саған өз атынан бір iPhone 8 берейін. Мәғылам мен iPhone 19 сосын. Және домен қоса 538 сериалындағы менттардың бастығы Елдар Жұмағалиев. Ай, тамаша. Керемет. Және де келесі қонақ бізде. Оумайды. Сол кісі ғой? Боқта жүрші. Шошқа білет деп айтшы. Шошқа білет. Мен думамын ғой. Ұқсайын ба думаңа? Алмайсың, Ауыстығын ғана ұқсап. Беляши сататын апайға ұқсайсың. Беляшиға ұқсап тұр десеш. Беляши сататын апай. Или анау Сабыр. Сен ақылсың тұрсын. Мотоциклы бар жата. Сен провокацияға бермейсің, Тұрсынбек. Или ана Беляшидің өзіне де Ты самый лучший, Тұрсынбек. Ты самый лучший. Ты самый лучший, все. Минус 5 ұпайға кетті ғой уже. Былай блок қойып тастады ғой. Болды. Таныстырайын қонақтармен. Келесі кезекте бізде Айдес аузы. Күн десе көркі бар. Өте сұлу, блогер. Шыңғыс ба? Завуч. Және де завуч қой, көрмегесті міне. Как раз просто маған кеп жоғары. Маған да кепті, шыңғысымызда сәл енді айна дейтін дүние болады дегендей ғой. Кішкене. Проста как сабын, Нагимуша! Ай, тамаша. Қош келдіңіз, Нагима ханым. Рахмет. Тамаша, ұнап отыр ғой барлығы, Айтпақшы? Құпия. Құпиясын айтсы, құпиясы бар екен. Бүгін екеуміз жүргенбіз дейсіз. Соны айта алмай отыр да. Беляши саттым. Соны шақыршы айтайын деп бүгін шақырдым мен. О сұрақ жобасы, ол менің қазақ тіліндегі ең бірінші вообще менің жобам. Қазақ тілінде. Керемет. Болды. Келген қадамымызға гүл бітсін. Тамаша, керемет. Бал бересіз ба? Бал тарады ғой. Бал бердім. +1 балл. Пожалуйста. +1 балл. Тамаша. Жүргендердің үшінші. Оны айтатын болса қазір. Шақырмайтын ем ғой. Оның бәрін айтатын. Бұл менің қазақша осындай бір жобалардағы примерно бір 84-ші жобам шығып отқан. Маған да 84 балл. Маған да 84 балл бола ма? Саған -1 балл. Бет алты нәрсеге қатыса бермей айналайын. Бірақ Нагимуша, сіз қандай бақытсыз жобалардың ең тобына келдіңіз да? Айтпақшы. Ол осыдан кейін түсе береді дальше. Кете береді. Негізі сізге айтып өтейін. Негізі барлығы білет уже мынау әлемдегі ең номер 1 жоба. Скоро бүкіл жобалардың жалпы біразының уже көтін айтып тастадық. Расын айтқанда, сол үшін сіз керемет бастама бастап жатсыз да бүгін. Мен үшін үлкен мәртебе, рахмет, о сұрақ. О жауап боламын мен бүгін. Тамаша. Олай болса, келесі қонағымызбен таныстырып өтейін. Бұл кісіге мен әзіл жазбадым, өйткені мен жазбаймын әзілді Ермек үшін. Шыңғыс Ермек! Бірақ әзіл бар, мен айта салайын ба? Айта салайын ба? Айта салшы. Қазақстан жер көлемі бойынша әлемде 9-шы орын алады. Шыңғыс Ермек 10-шы орын алады. Менде де әзіл бар да. Қандай? Шыңғыстың шашы ағарып жүр ғой қазір. Соған қарағанда бір кемпірлермен жатып жүрген сияқты. Минус берейін ба? -1 балл берейін. -1 балл. Сіздің әзіліңіз үшін +1 балл сізге. Маған ба? Мен өзім білемін. Мен атынан. Сен өзіңді ойла, братан. Жоқ, мен атынан демек, менен -1 балл алсам. Болды, алсы. Айтудан жалықпаймын. Мен өте төзімді адаммын.
Иә. Еркебұлан Тоқтар келу керек болған. Уже сөзім жоқ Еркебұлан. Еркебұланға мен Еркебұлан нөмірін алып, менің нөмір менде ғой оны ше. Мен ғой жауап беріп жүрген саған кейін. Әлі бәсте сондай бірдеңесі бар. Еркебұлан бойға шақырайын ба сен, ағылайын бірдеңе шешін. Я тебя вызываю на бой. Кулачка, партер, похуй. Кел, төбелесейік. Жеңілсең, мен жеңілсем, сен келесің осында. Егер сен жеңкетсең, тоже келесің. Бірақ негізі жүргізуші мырза, мен осы жобаға дайындалған кезде мен комментарийларды оқыдым. Негізі ана Еркебұлан мырза керек емес, бәрі ансаны жақсы көретін. Күтуде еще бәрі күтеді оны. Бұл жобада шешімді мен қабылдаймын. Бірақ бүгінгі шешіміңіз дұрыс болды сіздің. Иә, бүгінгі шешім енді шақыруға тиісті болдық. Менің тұңғышым Аңсаған Садырханов. Аңсаған Тұрсынбекұлы. Иә. Аха, енді білет жастар әкесін жақтырмайды. Иә. Тамаша. Иә, қазір сұрақтарға көшпес бұрын. Жай. Сұрақтарға көшпес бұрын, қазір сіздерге мен сұрақ қойғанда барлықтарыңыз, сіздердің білімдеріңізге күмән жоқ ешқандай. Бір қосу бір екі. Міне? Екі қосу екі төрт. Әне? Ана басталды ба. Төрт қосу төрт деген қиындау болды. Ойлана тұр, соны мен қазір ережемен таныстырып өтейін. Қазір сіздер бағашаңыз бейт, мен айтам деп жамырамас бұрын. 8. 8? Біраз ойланды. Иә. Сіздерге былай қалай айтсам екен. Өздеріңіз бүйтіп бір мен айтамын деген кезде бір дауыс шығаруларыңыз керек та. Тамаша, бүгін көңілді аудартылсын ба? Мен жақсы бір факті біліп алдым бүгін. Иә. Нагима ханым, сіздің мына сахнада бірге оқыған сыныптасыңыз отыр екен негізінде. Иә. Біліп отырсыз ба кім екен? Иә. Енді сол сыныптасыңыз өзі бір-екі ауыз сөзі бар екен. Айтып өтсеңіз. Нагима екеуміз бірге бір сыныпта оқығанбыз. Өскемен қаласында. Кім мұғалім болды? Әне. Жоқ. Мені танымай қалатындай бар екен. Айтпақшы Балжан деген мен. Балжан ба? Екеуі кезінде нағыған ғой, сөйтіп араларына қыз түсіп, міне. Араларына бір қыз түсіп болмай қалған ғой. Егер мынаны қазір мына суретті фотоға түсіріп аламын десеңіздер, штрих-кодқа кіркетулеріңіз мүмкін. Басы QR болып тұр ма? Елі фото түсірсеңіздер, iPhone 17 1 терабайт деген объявление шығады. Мына кезде мен түрімді танымай қалатындай бар негізі. Мен бір-ақ жыл оқығам ғой, Нагимамен бірге. Бұл қай класс? 9-шы класс. 9-шы класс, мен бір қысқаша история айтып жіберейінші. Қысқаша, өте күлкілі мен үшін. Айтыңыз, 2018-де мен жұмыста коллегалармен отырған кезде, сәлемдес дегенде, Нагима кіріп келді. Мен тұрамын да, қастарым, анау мен класстасым ғой, Нагима мен класстасым деп барам. Нагима қалайсың десем, таныды ма десем, жоқ дейді ғой. Соны, ё-мой, позор болып қайттым да, бля, танымай қалды деп коллегалармен. И жарты сағаттан кейін бар братан. Иә, танымай қалатындай бар. Мен қазір түсініп тұрмын. Жарты сағаттан кейін бір группаласым кіреді. Ол андай 91 альфа деген сияқты топта, шашы көк в общем. Сол кіріп келеді, мен тұрамын да, мен бармаймын деймін ғой, короче. Қайттан позор болып қалып. Мынау мен таныс екенін біліп қоймасын деп отырмын. Ана бала маған келді. Елдар қалайсың? Ба қанша болды көрмей келді. Сөйтіп коллегалар екі рет күлді ғой маған бір жарты сағат. Сондай бір история бар. Сөйтіп жұмыстан шығып кеттім десе. Еще адамдар кіре береді екен. Барлығымыз Элдарға прическасын өзгерткені үшін бір шапал ұрып қойсақ болады. Просто осындай бір қызықты жағдай болды. Қазір таниды, жақсы араласамыз. Мектеп бітіргеніңізге 15 жыл болды, биыл. Жасыспасам, Нагима ханым 15 жыл, брадан сен 35 жыл сияқты отырсың. Құдас деп айтпайсың екен. Енді бүгін класстас екен екі қонағымыз. Сіз мектепте Біз екеуміз Қарағандымыз. Иә, Қарағандымыз. Қарағандасыз. Қарағанды Семейде ойнайық бүгін 2-2. ВКО дейік. Жеке-жеке бұл жерде. Жарайды. Жеке-жеке. Сол мектеп тематикасын алыстамай. Мектеп тематикасын алыстамай сіздер жалпы сол мектепте шығатын дауыстарды айтсаңыздар, мысалы, мұғалім қалай ұсты может сіздерге, я болмаса мұғалім дейсіз ба сіз? Дейді осындай дауыс, иә. Болды, сөйтіп айтасыз. Мұғалім. Қаттырақ айтсаңыз бірақ. Мұғалім. Қысылып тұрсыз да, өзім мұғалім. По большому қысылып тұрсыз прям бақтан. Ол кезде мен уже сұрамай кетіп қаламын. Мұғалім деп. Мұғалім. Алып шығам ба уже. Мұғалім жақсы. Мұғалім. Аңсаған мырза сіз не деп айтасыз? Мен мектепте ма? Мен мектепте ең сүйікті пәнім ол ағылшын тілі болған. Сол ағылшын тілінде сұранатын не қой? Апай сыртқа шығып кетуге бола ма? Біз қазақша сұранатын едік.
жаңа may come out деймін ғой короче. болды. Дұрыс айттың ба өзі? Иә, may I come out. Осы сабақтың басына шығып кетіп ары қарай қайтпаған. Ағылшынша жақсы білесің ба? Негізі? Сол. Мен ананы Таиландта сөйлеген көрсеңдер ғой. Kiss my ass. Атың кім деді? Атың кім деді? Сіз may come out дейсіз иә? Тамаша. May I go out. May I go out. May go out дейсіз. Жаттап алдыңыз ғой иә? May I go out. Аймасыз біз зауыч сияқты образыңыз бар иә? Ұрсыңызшы біз зауыч сияқты. Ей! Деп па бірдеңеде. ей Әдемі? иә сөйт. Болды. Елдар мырза сіздер. Бұл не ма? Обращаться етем ба? Сосын бағдарлама бойынша саған обращаться ететін сөз иә? Иә. Нагима, давай, емес андай. Сләмбек. Тоғықтарып кішкене, 9 ба деп андай конкретно бір класстан. Сләмбек орнынан тұр. Сіздің фамилияңыз қалай? Сләмбек. Ей, Сләмбеков! Әдемі? Жақсы. Өзім зауыш. Мен онда енді және сен 532-дегі ментқа ұқсайды дедің ғой. Мен онда, шошқа дейді. Болды. Олай болса, зафиксировать етіп олайық. Хормен осы дауыстарыңызды бір айтып жіберсеңіздер. 1, 2, 3, кет. Не қылды? Қаттырақ бүйтіп айттым, жандарың шығып кете жаздап тұрып айтыңызшы кәне, тағы бір. 1, 2, 3. Болды, тамаша. Керемет. Олай болса барлық. Шошқа деген естіліп қалды. Полиом ұтылып тұр ме? Мұғалім. Так. Сләмбеков шошқа may go out. Мынау бір фраза сияқты. Олай болса, барлық ежеліме таныстырып болдым. Ендеше жобаға кезек берейік. Бірінші сұраққа назар аударамыз. Сіздердің ду қошеметтеріңізбен. Республика сарайы болып тұр ғой мына. Құдай қаласа о күнге де жетерміз. Бастық әйелмен сөйлестім, Айка деген. Жасаймыз деді ғой. Иә. Олай болса бірінші сұрақты оқиын. 1998 жылы Атырау қаласында бірнеше күн толассыз жаңбыр жауады. Сол күндері екі Эдик пен Рекош есімді жасөспірім өте танымал хитке айналған әнді жазып шығарады. Бұл қандай ән деп ойлайсыз? Қай жылы? 98 жыл. 1998, иә? Сұрақ қойсам бола ма? Қойыңыз. Жауап беру керек, негізі жауап беру керек істеп бады. Ей? Ән қай тілде болды? Орысша ма, қазақша ма? Ән бе? Иә. Сразу подсказкадан бастай салайынбыз онда. Сөйтейік. Онда керек емес, онда. Қайттан бір сұрақ. Атырауда депті ғой, конечно, румынский. Жауап бар екен. Жауап бар екен, Айма ханым. Танец подождем, только мы вдвоем. Подождем, танцуем вдвоем. Танец подождем, только мы вдвоем. Мектептегі дискотека сеткен. Екем жүргені билегенбіз. Сол ғой. Маған Амика деп әлі көңілі бар да. Ойлаймын деп ойлаймын. Өте логично. Өте логично. 98 жылғы ән ол. 98 жылғы ән. 98 жылғы әндерді еске түсірейік па қазір бәріміз? May go out онда. Өте керемет. 98 жылы. Жоқ, Нагима ханымға плюс 1 балл берейін. Плюс 1 балл. Өте жақсы жауап, өте жақсы жауап. Менде May go out қой сол. Мен енді ағылшынша ән деп ойлаймын оны. Ағылшынша. 98 жылы шыққан. Қандай? 98 жылы шыққан. Мына ән 98 жылы шыққан ба екен анау? Remember. 98 Атырау қаласы. Қайтадан мектепті. Мына жерде Эдик пен Ракош дедім ғой мен. Эдик пен негендегі кегілесесі деген жоқпын ғой. Плюс 1 балл аңсаған. Мұғалім. Иә. Баяғыда телефонда бір өлең болған, бәріміз екі портпен таратылған. Оның авторы диджей Дождик деген болған. Почему же дождик капает по лужам, я иду по этим лужам, может я кому-то нужен деген күшті мүмкін Эдик шығар оны айтып жатқан. Диджей Дождик деген лақап аты болған. Сіз нақты білесіз ғой бұл кісі екен, Это диджей Дождик деген артында білмеймін, иіні ештен жоқ қой онда. Диджей Дождик айтады. Қайтадан айтып жүріңізші. Почему же дождик капает по лужам, я иду по этим лужам, может я кому-то нужен, ветер дует в спину мне, ты забыла обо мне. Бүкіл Сони Эриксондарда болған өлең. Мына сөзде уже деген сөз көп екен, иә? Почему же нужен Хотя бы соны айтып бергенімше дословно 1 балл берсеңіз болады. Неғып жаттап алған ғой? Біреудің 1 балл берейін, жақсы еңбегіңіз бар. Значит ол емес, ә? Неғып жаттап енді. Иә, Аңсаған мырза. Мен біліп қойдым. 98 жылы енді қазақша ән шығады ғой енді.
біз бәріміз біліп тұрмыз Атырауда мына ән ғой. Жаңбыр жауады деп тұр еще. Иә, жаңбырда, конечно, жаңбыр туралы ән. Жаңбыр жауар себелеп, гүлге қонар көбелек. Жұрттың байы шауып жүр ғой, неге өлдің сүмелек. Тамаша. Керемет. Аңсағымызда. Как будто бар ғой, бұл өлеңнің әнін жазған Эдик, а сөзін жазған Ракош сияқты. Жоқ, Эдик жазған, Ракош өліп қалған ғой, сол үшін жазған. Жоқ, Аңсаған мырза қазақ классикасын ұмытпағаның үшін сізге плюс 1 балл. Тамаша, рахмет. Тамаша. Подсказка беріп өтейін. Подсказка ғой, подсказка. Сонымен қатар жаңағы Эдик пен Ракош 95 жылы, содан 3 жыл алдын, жайықтың жағасында серуендеп жүріп, 10 жылдан кейін танымал хитке айналған тағы бір ән жазып шығарған екен. Жалпы хитмейкерлер. Бұл Эдик пен Ракош дегенді кім екенін тапсаңыздар, негізі жауабы да жағында анық сияқты. Слембеков. Жоқ, сіз ұрысып айтыңызшы. Соны айтып. Слембеков. Мектептен шығарайын деп жатқан ғой. Жаңағы ажырасайын деп жүргендегі сөз ғой. Ажырасайын деп жүргенде шандай нағып. Сәнбеков сабақтан кейін қыш маған деп. Бақай тобы. Аққайының қасында жігіт қызбен кездесті. Жігіт ашық мінезді, ашық қыз сөйлесті. Бірін-бірі сүйеді. Сондай ән болды. Аққайының қасында күтеді жігіт бүгінде. Ай, мынау кәдімгі. Нағыз. Бәрін беске түсіріп жатсың сен. Кестік қой, Нағима, ондай болмайды. Бірге жүрген кездерін есіне түсті ма? Соны айтып. Мен жылатып Аққайының қасында түсірген шығар деп үміттенемін. Тамаша, плюс 1 балл. Плюс 1 балл. Негізі Нағима ханым өте жақсы жауаптар беріп отыр. Өте жақын қалды десек те болады. Нағарандар енді Эдик пен Ракош деген, значит, олар рэпер болып тұр ғой. Типа Рай мен Артур деген сияқты. Иә. Может, сол екеуі? Мақсат пен мақсат деген сияқты. Мияги Эншпил. Бағана негізі Шыңғыс мырза, сіз подсказкаңды айтып өтейін. Негізі орысша ән. Орысша. Дождь деген сөз бар ма ішінде? Дождь деген сөзді айта алмаймын енді, бар ма жоқ па. Бұл да подсказка болушы еді. 98 жыл ноябрь емес па бұл, ноябрь? Если ноябрь болса, дождь ноябре. Стамбалан. Меняет ноябрь. Зачего. Разный өлеңдер айтып отырсыңдар. Айта алмай жүрген көп екен ғой Нағиманың бай. Сол жаңағы екінші подсказканы дұрыстап тыңдасаңыздар, 95 жыл жаңағы Эдик пен Ракош жайықтың жағасында серуендеп жүріп дейді. Жағада серуендеп жүріп бір ән жазған, қандай керемет. Подсказка жайықтың қасында. Қандай жазылды? По берегу безлюдному я приду деген Ринго ше. 95 деген Мұғалім. Иә, айта қойыңыз. Бұл Ринго тобы шығар. Ринго тобының жартысы деп. Жа, Рин тобы. Рин тобы. Или По Го тобы. берегу безлюдному я приду деген. Обнаженную смотрю на луну. Она так красива, как ты холодна. Қанағы караокеға барайық. Бұйырып тұр ғой. Тамаша. Мынау бірінші сұрақ осындай әуен сұрақ болғанда қуанып отырмын. Плюс 1 балл сізге, Шыңғыс мырза. Тамаша. Олай болса, көп созбай негізінде дұрыс жауап айтылды. Да, айтып қой. Нағима да айтылды. Бәсе, мен сіздерге қазір дұрыс жауапты. Гүлге қонар көбелек. Рахмет. 2 балл, рахмет. Аңсаған мырза, ол сізге 1 балл бердім. Бұл жерде дұрыс жауапты айтқан бізде 2 адам бар. Ол Нағима мен Шыңғыс, шапалақтарыңа. Қайсы дұрыс жауап? Егелеріңізге 1 балдан берейін, тағы да сіздеріне 1 балдан беріңіздер. Қайсы? Дұрыс жауабы Ерлан Көкеевтің орындауындағы «Танис подождем» және де Ринго тобы орындауындағы «По берегу» әндері екен. Оны авторлары Жетсіңдер. Ал жаңағы Эдик пен Ракош дегеніміз сазгерлер Эдуард Берғалиев пен Ренат Гайсин екен. Қызық факт айтайын ба? Дәл өзі. Ерлан Көкеев мен ағам. Несі қызық он? Ренат Гайсиннің кеше көрсетілімінде болдым. Не, подтверди, Ерлан Көкеев мен тойында болды ғой. Ағам ғой. Мен қызғандыр, Ренат Гайсин болды. Жаңбыр жауатқанда билегем. Танис подожди. Минус 1 балл. Соны қайталап жүрсің бе? Тамаша. Бірақ сіздің әніңіз маған ұнады. Жаңбырлы айтып Сүбілек деген ба? Тағы бір айтшы, халық сұрақ тұр ғой енді. Тағы бір айтшы әнеге. Жаңбыр жауар себелеп. Может, пластик? Сендер бәрің себелеп деп айтасыңдар. Да. А потом, подожди, келесі жолда. Сүмелек дегенді бәріміз бірге айтамыз. Сүмелек деген все, кетті айтшы. Жаңбыр жауар себелеп. Жоқ, себелептен кейін сендер өздерің бөлек себелеп айтасыңдар. Мен себелебіме вообще не Иә, секунд. Әркімнің өз себелеп болу керек ағайын. Жаңбыр жауар себелеп.
Гүлге қонар көбелек, көбелек. Жұрттың байы шауып жүр ғой, неге өлдің сүмелек. Сүмелек деп. Ай, тамаша. Шыңғыс мырза мен Нағима ханымға шапалақтарын, және де біз келесі сұраққа өтеміз. Сіздердің дуо қошеметтеріңізді. Ай, тамаша. Рахмет көп-көп. Келесі сұрақты оқиын. Мұқият болыңыздар. Италияның Марино қаласында әлемдегі ең ерекше Макдональдс мейрамханасы бар. Оның ерекшелігі мейрамхана мәйіттің, яғни мазардың үстінде салынған. Неліктен Макдональдс мазардың үстінде мейрамхана соқты деп ойлайсыздар? Шошқа. Ау, Шошқа үшін ба? мақұл, ау. Менің ойымша, не ғой, қалай айтсам болады? Могила ғой. Могилалардың үстінде салынған, Чтоб ана реклама жасаған кезде, бургер өлім бә деп айтып. Тамаша. Современный маркетинг ба? Тамаша. +1 балл. Мегот. Ой, айтшы. Мегот. Жоқ, мен реально шыққым келіп тұр. Енді қараңдар енді. Бұл енді Италияда тамаша мақал бар. Өлі разы болмай дейді. Тірі Макдональдс ашпасын дейді. Өлімнің айналасы шықпады ғой. Италияның тағы бір мақалын білесің ба? Қандай? Шақырған жерден қалма, шақырмаған жерден Себастьян деген. Тамаша. Білімді біз қонақтарымызға айтыңыздаршы. Керемет. Дұрыс па? Мақалым дұрыс, мақалым Конечно, дұрыс. жоқ. Жауабың не болды? Өлі разы болмай, тірі байымайды, сол үшін сол жерге салған деді. Дұрыс емес. Ол дұрыс емес. Никак. Бал алмай қойын бірақ. Алайын бейді. Жоқ, бар тұра берсін. Ренжіп тұрған сияқтысың ба? Жоқ, сізге ренжуге вообще құқым жоқ қой. Білмей, егер Еркебұлан Тоқтар болғанда ренжитін едім. Рахмет Еркебұлан Тоқтар келмеген үшін тағы да. Не болса жақсы көресің, Молодец, жарайды, +1 балл. Нөлге түсірді. Мен енді бастадым да ойында. Бұдан кейін бірақ ондай сұрама. Сіләмбеков. Қандай бір. Жүрегім дүрс ете қалып қайта. Қараңғы бөлмеде бейт. Сіләмбеков. На квесттен қалай шығады? Мен кілтін таптым. Сіләмбеков қашан шығасың? Түшіп болдың ба? Сіләмбеков. Аниматорды ұруға болмайды. Басынан мыжған нес. Тағы бір сұрақты қайталап жүресіз ба? Сұрақ. Ой. Сілеңіз қатып кетті ма? Өл қажым бес назар қоя тұрғыз. Тыңда. Менің ойымша, мысалға біз Италияны не үшін жақсы көреміз, Білмеймін. Олардың неше түрлі мазарлары бар, білмеймін. Пизанская башня. Мазарлар бәрі бізден қисайып тұра ма? Олар киелі жерлермен танымал. Танымал. Мүмкін сол Макдональдс па кім еді? Сіз ана туысыз сияқты айтыңыз ғой. Макдональдс па кім еді анау? Киелі болайық дейді да. Киелі бола ма? Киелі болайық. Киелі жер болайық. Киелі тамақ болайық дейді. Киелі тамақ. Киелі комбо бола ма? Соны айтам. Киелі комбо жаңа. Басына барып түнейік Макдональдс. Көтер алмай жүрген қыз келіншектер Макдональдс басына барып түнейік екен. Макдональдсты 7 рет айналсаң, 1 куб бургер. Тамаша. Один киелі сырный соус, пожалуйста. Киелі сырный соус дейді. Тамаша. Көмектесіп өтейін. Шошқа. Күтіп отқан сияқты. Жауабы жоқ, просто айтып келіп отыр ма? Просто обращение ғой, жай. Мән бермей қойды. Андай ма, Эльдар. Шошқа, подсказка айтып жүрші деп па? Так істейін деп отқандар сіз. Шошқа жақсы жүргізіп жатсың, жалғастыра бер. Братан да не істейсің? Бірақ бұл ойында братан деп қарамайсың ғой, бірақ дұрыс па? -1 балл. Енді мен обращение ғой, мен қалай қаратамын сені? Ондай обращение керек емес маған. Көтіңді қыс керек. Қалжыңдай. Нұсқамды айтайын. Айта қойыңыз, Енді ол мазардың үстіне салынған ғой. Чтоб айту үшін бүйтіп, бургер жеп отты, анау бургер, мазар өнет дейді.
мазар жоқ екен. Мазар өнет. Плюс бір балл. Элдар бүгін маркетингті алып кетіп жатыр, Тамаша. Подсказка беріп өтейін. Негізі бағана Нагима ханым, сіз жақын қалдыңыз негізінде шын Жақсы өзгермепті. Нагимаша өзі. Қой жақын қалған мен. қай жерімен не деп айттым? Осы үшін ғой сөйлеспей қалғанымыз. Қалжыңдаймын. Жоқ, расымен де бұл көне жәдігерлерге, ескерткіш кереге және де археологиялық жұмыстарға байланысты екен. May I go out? Мен біліп қойдым бәрін жауап. Айта қойыңыз. Мен жауап біліп қойдым. Енді ол жерде басында бригадир болған ғой. Бригадир, прораб болған. Андай заказдарды ала берген ғой бір жерге. Ойлашы, сала берем дейді. Қандай мола саласың мына жерге деген? Евро мола салам деген. Жайлап сол жерге тука барып сақ кеткен ғой. Макдональдс. Бәрі евро мола көрді. Басы алтын адырған бар ғой. Сонда Макдональдс тұрған, мен саған. Мен саған бара Макдональдс бар болған. Мрамор десең мрамор. Крамор десең крамор. Ертең вертолетпен. Ол жақта да бар ғой, әрине өзіміздің шымкентскийлер өткізіп жібереді. Сөйлесуге болады? Түсінбей отырсыңдар ма не? Евромола. Масқара. Екеуміз ғана түсінгеніміз үшін Бәріңізге минус болды. Бәріңе минус балл, ертең жата кендер. Тура осы уақытта күтемін барлықтарын. Енді бір балл болмаса да бір жарты. Бір жарты ұрып алайық па бар? Болмай кетті айтпесе. May I go out? Яң саған мырза. Енді жауап беру керек қой. Жауап беру керек қой енді. Ол негізі Макдональдс ол ашылғанға дейін болған ба, ашылғаннан кейін болған ба? Макдональдс білген қалай айтсам екен. Ашылып қойған. Макдональдс ашық тұрған кезде Макдональдс ашылып қойған астына адамдар сосын барып жерлей ма? Жоқ, бірінші Макдональдс ашылып қойғанда моланы кейін тапқан. Моланы тапқанда сосын барып Макдональдс ашқанда моланы тапқан. Мәселе бір нәрсе табуында, значит. Макдональдс ашайын деп тұр. Осы жерлер ғой, осы жерлер. Сәл қалдың. Макдональдс ашып қойған, сосын барып моланы көріп қойған. Сосын барып моланы ауыстырмаймыз деп сөйтіп қалдырып қойған болған. Макдональдсты ашып барып моланы көрген. Макдональдс ашып моланы жаппаған. Макдональдс ашып Макдональдсты құрып атқанда, сол кезде қазғанда бір нәрсе тапқан. Дұрыс! Мәна. Тамаша! Шыңғыс мырза. Аңсаған. Ворота гол итак кіріп баратқан жерде барды алда бар. Теу жерде ғой. Тура Криштиану болып тұрмын ғой мен. Жоқ, сен Нани болыпсың. Бір балдан бөлікші. Бір балдан береге дұрыс қой. Бір балдан берек. Бір балдан. Дұрыс жауабын енді оқып өтейін. 2014 жылы кезекті Макдональдс мейрамханасын салу барысында жер астында 2 ғасырдың Аппиан жолының қалдықтары табылған екен. Жол қалдықтарымен бірге адамдардың мәйіттері де табылады. Бұл жәдігерді осыған дейін археологтар ашпаған екен. Ал мейрамханаға келген меймандар жер асты жәдігерлеріне терезе арқылы қарай алады екен. Мына жақтың садажалары онша емес ау деймін, Жоқ, би тамаша отқанда астынан бір ас болсын десе. Тамақ жеп отырады да. Бәріміздің баратын жеріміз ғой енді осы. Макдональдсқа бәріміз барамыз. Бәріміз Макдональдсқа кетеміз астынан. Бір фри түсіп кетеді, астынан бір адушы барады. Олай болса, келесі сұраққа көшейік, шапалақтарыңызбен. Келесі сұрақтың жауабын бөліп аламыз екенбіз. У меня Әлі болады, братым, уайымдама. Бұл жобада бар сенен қалған бол. Бұл жобада барлық адамға шанс беріледі. Уайымдама, братка, минусқа түсесің ғой. Бізде келесі сұрақ, үшінші сұрақ, бізде видео сұрақ екен. Тамаша, видео сұрақ. Біздің шоу эфирге шыққалы мыңдаған хабарламалар келіп, өте көп адам өз сұрақтарын қоюға тырысты. Соның бірі Қарағанды қаласынан бізді сүйіп көретін Жұлдыз атты қарындасымыз екен. Жұлдыз қарындасымыздың сұрағына назар салайық. Мен қарындасым. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Жұлдыз болады, мен Қарағанды қаласынанмын. Менің сіздерге қоятын сұрағым, ол мысықтар өз өмірінің 70%-ын ұйқыға арнайды екен. Ал қалған 30%-ың тең жартысын олар тек бір нәрсеге арнайды. Ол не? Мұғалім. Шошқа. Өз-өзін жалау, терісін жалау, соған арнайды 15%. Жоқ, мысықтар деп отыр, брат, сен айтып отқан жоқ.
А онда жауап жоқ. 70% ұйықтайды дегенге өзінде ойлап қалдым. Сәмбеков. Иә. Журналды алып кетші ана қойған. Борат кеба, бор. Менде 2 мысық бар. Қалған уақытты мазган сігуге. Нағыл дейді? Мазган сігеді. Мысықтар ма? Естімей қалдым ма деп ойлап қалдым. Қандай мысықтармен аласқан? Нағи ма? Ол үшін неге кастрацияға апару керек, содан кейін мазғансып. Ондай сөз айтама, жаман сөздер айтасыздар ма? Жаман сөз сізге болады. Мейді сігеді ол короче қалған уақыттың бәрін от души. Залдан қой, мысықтан. Маған ана флешбектер Мысықтан жәбір көргендер отыр ғой, тек. Алло, 9-ға дейін дейтін. Содағы интонация. Алло, 9-ға дейін қалай түсіндірсем екен. Тамаша. Емақадыр. Плюс бермей қойын енді, бірақ минусты алмай қойын. Өзіңіздің болыңызды айтқан сияқтысыз. Мысық астырып. Өз терісін жалау деген керек дұрыс емес У па? тебя боль. Бір бал берейін сізге. Жаңа все болды. 1 бал Жақын. берейін. Тамаша. Елдарда жоқ. Не үшін Өз терісін жалау деген енді шын ғой, натуре оны қалай көрмесеңіз. Шын. Нелерін. балконнан секіруге Жуыны уақыты ғой кетеді. оларға. Балконы Балконнан секіруге. Постоянно Ой, секіреді. құдай сақтасын. 4 аяқ бітсе ғой, по-любому. Тамақ жеу деген келмейді. Сіз балкон секірмексіз лақтырған сияқтысың, братан, өзің ше? 4 аяқта түсе ма деп. 9-шы этаждан лақтырсың, Жауап бар менде. Мегаут. Мегаут. Мен өзім мысық. Бұның мысығы бар ғой. 7 жыл иә? болды асырап жүргенім мен 7 жыл мысықты. болды. 7-те уже қазір. И мен күні бойы бір күн аңдығам сөйтіп не істейді екен. Үйде камера қалдырып кеттім. Реально 70% ұйықтады. Қалған 15% сол ұйықтайын ба, ұйықтамайын ба деп ойланып отырдым. Бүйтіп отырдым, не істемей деп же. Қалған 15% ұйқыға дайындалу. Дайындалады ұйқыға. Сен мысық асырайсың ба не? Түсін жоқ. Мысық асырайсың ба? Иә. Неге орыс кемпір боламын деп шештің? Сол ғой. Менде 2 мысық. Перестань. Наркоман вот это вон. Алкоголь. Ай. Всю Аңсаған. ночь вот это шумит. Мұғалім. Иә. Маған бал жоқ па? Сізге мысығыңыз үшін жарайды 1 бал. Плюс 1 бал. Аңсағанның жалпы үйленгенін мамасынан бір мысығы күтіп жүр жалпы. Барам ғой үйіне барғанда көрем мысығы. Мен Тұрсынбек танысты шыннан біреумен шыннан мысығы. мысық асырау керек екен негізі, мен жынды семья асырап жүрмін ғой, балажан. Сен уже мелочьте өтіп кетіпсің ғой, иә? Иә. Тоже бүйтіп үйден шығып бара жатқан суын тамағын беріп кетесің. Іш қояды еще. Мұғалім. Иә, Менде бір ой Шыңғыс бар. мырза. Менің ойымша бізде мысық болған, короче, ода жоған дейді. Иманды болсын. Деген сайын Макдональдстың астында жатыр кәдімгі ол. жоқ, ол Астанаға көшіп кеттік. Мысық? Иә, акиматқа тұрып. Былай ғой. Ол жақта да ұйықтайтындар керек болып отыр ғой. Ау? Ол жаққа да ұйықтайтындар керек болған ғой деп жатқан да. Короче, мысықтардан не бар? Бәсе? Өмірдің 15% уақытын хозяиндарын күтуге арнайды. Андай есікті ашқанда сразу ұрады ғой олар. Жоқ, қайдан келдің, не істеп келдің деп ше. Сен хатиканы айтып жатсың ғой. Ол иттер емес па? Есікті ана кілтін саласың ғой аузына, енді ашып жатқан жүгіріп келеді ғой, былай отырады. Жоқ, ол өтірік итак алдында отырады. Өтірік орнында жүгіреді да. Мегаут. Иә. Менің мысығымды Жоқ, айтайын да. күтетіңіз 15-тен қайдан шығып кетті жалпы? Жаңа айтып отырсыз ғой, 70% қалған уақыт Жұлдыз айтты ғой, тез жұлдыз. жартысын. Сол бөліп бердік біз сізге. Жыны 30% жалпы. Қалған уақытын тең жартысын деп айтты видеода, да? Жұлдыз, көріп отырсаң, не қылдың сен? Мысықтар міне 70% өмірін ұйқыға арнайды екен. Ал қалған 30%-ның тең жартысына тек бір затпен айналысады. Кешір жұлдыз айналайын. -1 балл менен, -1 балл. Жалпы негізінде бағанадан көптеген варианттар болды. Соның ішінде бір дұрыс жауап бар негізінде. Бәсе, рахмет. Балконнан секіреді деген ба? Талқылаңыз, бірақ енді Нагима ханым точно сіздікі емес. Ну, бар. Өкінішке орай. Қайсы деп ойлайсыздар? Жалау. Аяғым. Жасыл жалау. Жалау. Қайсы айтыңыз? Сен мысық жақсы жалағаннан кейін астанаға көшіп кетті ғой. Жуынады ғой олар. Айтсаңызшы, қалай айтыңыз? Жуыну өз-өзін жалау, иә. Дұрыс, өте керемет. Шыңғыс мырзаға шапалақтаңыз. Бұл Аттестат беретін сияқты иә қазір. не деген? Ол бірінші сынып оқушысы. Сіләмбеков оқып ол. Тестілі сұрағыңды бол.
мысықтар қалған өмірінің жартысы, яғни 30%-ның жартысына өздерін жалап тазалаумен айналысады екен. Рахмет Шыңғыс мырза. Рахмет. Иә, шапалақтарыңыз. Ал біз келесі сұраққа көшейік. Сіздердің бұғыл шапалақтарыңыз береді. Керемет, тағы да бір сұрағымыз бар, өте керемет сұрақ. Дайынсыздар ғой, иә? Бізде қазір нешінші сұрақ? 4. Тамаша, +1 балл. Бізде мұқияттылыққа да балл берді десінші. Мұқияттылыққа да 4 бар Біріншісі Мен бірінші айттым. Рахмет. Тамаша. Элдар бастасай ойынды. Маған қызық болып жатыр. Элдар бағанан бері көп вариант айтты, 0 болып тұрған ше әлі. Мен дұрыс жауап бермес. Мен басты мақсатым осы отырған халыққа көмектесу болу. Тамаша. Бағана Элдар очко жинамай қойдым. Элдар бағана Мазару нету дейтіндер қайда кетіп қалған? Мен нақ солаға бермеген. Минустан шықты ғой мен. Мазар не дедіңіз, е? Мен жартылып қалдым еще соған. +1 балл. Сосын мына бургер өлім ба деді. +1 балл. Сосын не деді? Тағы да ешошқа деді. +1 балл. Тамаша. 4-ші сұрақты оқиын. 19 ғасырдың ортасында. Значит, 1850 жылдар. Тамаша. Елдарға +1 балл ош. 19 ғасырдың ортасында жаһандану әсерінен қазақ қоғамында бір салт дәстүр тек елдің тең жартысында ғана қалды. Бұл қандай дәстүр? Жаһандану болса вайн дәстүрі шығар. Жаһандану әсерінен қазақтың қоғамында бір салт дәстүр жалпы халықтың тең жартысында ғана қалды. Ал қалған жартысы ол дәстүрді ұмытып кетті. Неге? Білмеймін, сосын жауап бересің онда қазір. Шошқа. Кешірім сұрайын, бірақ енді. Мен ережені сақтап отырмын сіздің бағдарламаңызды. Хотя бы шошқа емес, торай деп айтсайшы, еркеледі. Іштен өзгермейді, брат. По-любому шошқа боласың ғой, торай. Шошқан баласы. Мен ойымша ол көрісу күні сияқты. Көрісу күні. Иә. Қандай аргументіңіз бар? Мен ол қай жыл басталған білмеймін, бірақ шынымен де батыс жақта көрісу күні тойланады, ал шығыс жақ басқа жақта аса қатты тойланбайды. Иә. Бірақ қазір қайтадан тойланып келе жатыр көбінесе. Сізге +1 балл берейін, өте аргументті жауап. Шапалақтарыңыз. Бұл тауып қойдың ба? Иә, ол енді былай ғой. Мегауд айтып қояйын бір рет. Беташарды ресторанға кіріп барып істейміз ба, или ресторанға дейін үйде ма деген. Дарбазаны ашып істей саламыз ба, или ресторанның ішінде ма? Ресторан дегенде 1850 деді ғой жаңа. Рестор онда. Кизи. Ана құдаларды беташарға дейін кіргізбейді ғой. Соның бәрін сол жерде біз решет етіп саған. +1 балл берейік. Логический ғой, логический. Мұғалім. Менде жауап бар. Мен ойымша бұл салт дәстүр алып қашу дәстүрі. Өйткені олар, мысалы, Қазақстанды былай екіге бөлсек, солтүстік, оңтүстік деп ше. Мысалы, оңтүстіктегілер келіндерді солтүстікке алып қашады, и все, мына жақта уже андай. Короче, бұл салт дәстүр мына жаққа қашып кетеді, короче, сол алып қашумен бірге. Серпінді айтып отырсың. Салт дәстүрді алып қашқан ба? Сода. Мен алып қашпадым. Олар былай өте патриот қазақ па? Олар келіп, біз алып қаштық деп айтпайды ғой, алып қашады да кетіп қалады. Адамдар, мә бұл адам қайда жоғалып кетті деп жүреді да. Бірақ олар мына жақта ондай салт дәстүр бар екенін білмейді. Ол чисто ана жақта ғана. Базар жоқ. Негізі логический. Негізі логический, +1 балл. Шошқа. Исламбек. Жалпы Элдар мырза, мен қақарымды білмейді ау. Исламбеков. Иә. Сондай да жағдай менің ойымша бұрын сен мысалға көшпенді болып жүріп жатсаң, иә, далада бір адамдарға отыра саласың, иә, олардың оттарының қасында, иә, и сен қандай да бір болсын адамдардың үйлеріне келсең, саған тамақ береді, иә, көшпенді болған соң. По-любому. Иә, тамақ береді, жататын орын береді. Иә, сондай салт дәстүр болған. Ал қазір ол ондай салт дәстүр жоқ. Өйткені қазір продукты қымбат. Өйткені сол, иә. Қазір қорқасың ғой үйге біреуді кіргізген. Иә, әрине. Сол ғой жаңа. Сондай. Тем более мысығың мазың итеріп жатыр дейсіз ғой үйде. Тағы бір шақырып. Туалетте кафельдар сияқты болып тұр. Енді байқадым бар ма? Мен де сол ана. Ана жақта біреу кафельсіз отыр ма? Уйтасың ба? Істем ба? Жоқ, мына гипсокартон. Андай туалеті лофт болып тұр ма андай.
Нагима ханым 1 балл берейін сізге. Иә, рахмет. Жақсы жауабыңыз. Және де көмектесіп өтейін, подсказка берейін. подсказка. Бұл бізде бір салт дәстүр бар, сәлем салу деген. Соған байланысты деген. Деп отыр, как будто түсінгендей. Сәбеков тойда осылай істейтін ба, мен солай. Сәлем салмаймыз енді сөйтіп. Қатты кетпейміз да, бірақ береміз кейбір жерлерде, бірақ солай қатты кәдімгідей таң атпай тұрып сөйтіп бермейсің да, хотя бір жерде бере ма? Бересіздер ме, білмейсіздер ма, білмеймін енді, сондай ма? Жоқ, бұрын сәлем салған, қазір салмайды деп тұрсыз ба? Жоқ, салады, бірақ онда не Қазір андай жоқ та. салам салады. Кішкене сондай да болады. Бұрын сәлем салған, қазір салам вариант салады. болды қазір, иә. Сәл Бұрын кәдімгідей тобыққа дейін иілген деп тұрсыз ғой, бір екі бүктеліп қалған ба бүйтіп. Иә, кітап Бұрындары? сияқты осылай. Қазір лягушек телефондар стикерлар бар ғой, сәлем бердік деген. Группаға жіберіп салады. Ана мужик бар ғой, ассалаумағалейкум деп тұрады. Бәрінде жүретін сол. Әлде мысалға даже еркектерді айтатын болсақ, олар ассалаумағалейкум деп кіреді ғой үйлеріне. Наурызға қатысып жатқан жоқ. Жалпы жақсы. Жақсы 1 балл. Сәлем салу деп негізі жақын кеппіз ғой, иә бізде. Иә, сәлемді кімдер салады жалпы? Кімге? Кімдер салады сәлемді? Келіндер. Келіндер. Иә, жалпы әйел адам да салады. Әйел адам. Иә. Болды осындай подсказка. Яғни бұрындары не болған сонда? Серьезно? Мегаут? Иә, аңсаған мырза. Күйеулер де салған ба не сәлемді? Толықтырып өтсең жауабыңыз. Бұрын күйеулер де салған сәлемді. Иә. Қазір кейін әйелдері ғана қалғанда, қазір серьезно? Тең жартысы қой кетті деген сол ма, ұлдар ма? Сөйтіп қой кеткен. Сөйтіп Тең жартысы қазір дегенде. Серьезно? Мен Жауабыңды анықтасын. жауабым міне. Бұрын күйеулер де әйелдер де сәлем салған болған. Қазір тек жартысы әйелдері ғана салады, күйеулері бұрында бүйтіп сәлем салады. Серьезно? Аңсаған жауабыңыз өте дұрыс. Тамаша. Қазір аттестат әкеледі саған. Сәлем салып жүр, сәлемін салып жүр. Сәлем сал. Сәлем сал жүр. Сонда еркектер неліктен сәлем салды? Соны айтайын деп отырмын, Нағимаған қоя салсаңызшы. Міне, еркектердің қыздың үйіне барғанда сәлем салу екен. Бұны тәжім ету салты деп атайды. Және салт бойынша қызын алуға келген күйеу баланы қайын жұрты бірнеше рет тәжім еткізіп, ұзақ бір орында тұрғызып қойып, қолы жерге дейін тигенін қадағалайтын болған. Бұл құрметтің бір белгісі болған. Тамаша. Міне. Тізерлеп приложение жасау деген сияқты ғой. Ана еңкейіп тұрған арттағы. Иә, сонда қыз бергеннің назы бар деген. Сол жаңағы ойлатын артынан келіп біреу сүйе керек та. Қыздың төркініне келгенде күйеу балалары сөйтіп қыздың әке-шешесіне осылай тәжім еткен екен. Дұрыс. Міне, Сәл андай кішкене Японияға ұқсап тұр, иә. Сонда құрмет қайда жоғалып кетті? Білмеймін ғой қазір еште сондай бір құрмет па? Роза көш қайда қалады ма салт дәстүр? Роза ханым Көрсетпеді ме? тезірек қосыңыз, мынау не деген бәле? Біздің тарихымызда болған бәле. Сізге былай айтайын, егерде бұл выпуск бізде 10 000 лайк жинайтын болса, просмотр Құдай сақтасын. Одан көп болсын. 10 000 просмотр миллионнан ассын деп шапалақ соқ қойыңыздар мысалы. 10 000 лайктан артық жинайтын болса, осы салт дәстүрді қайтадан енгіземін өзім. Қолға алатын боламын. Плюс 1 балл сізге. Және де егерде 10 000 лайк жиналатын болса, расымен келесі шығарылымды біз бірден салып жіберетін боламыз. Тамаша. Централ выпуск жібермау үшін Централ қазақша YouTube арнасына тіркеліп, лайк басып, колокольчик басып, комментарий жазыңыздар, қолдап кетіңіздер. Қазақ контентін сіздер қолдамағанды кім қолдайды? Дұрыс па? Болды. Аңсағымыздағы балыңызды бердік. Олай болса біз сіздердің құрметті қошеметтеріңізбен келесі сұраққа назар аударайық. Лауз барда отырмыз енді. Неше сұрақ бар әлі, менде шанс бар ма жетуге? Бар, уайымдамаңыз. Бұл негізі андай крутой бағдарлама ғой? Крутой? Иә. Крутой қып бәрін жеті қып қойса болады ғой. Бер әкесін, жеті, қос әкесін. Мә! Жеті. Онда былай істейік. Ол өз жерден жобаны тоқтатамыз, осында қалу керек. Жынды ғой? Жоқ, онда былай істейік. Мені 8 қылайық та, 8 7 нөмір қылайық бір.
Онда 707 қылайық та 0 қылып ананы. Келеді ма? жоқ 700 құласасам да болады да 700 құласасам да жарайды. Келесі сұрақты оқиын. 5-ші сұраққа назар аударайық барлығымыз. Дайынсыздар ғой? иә ойынның басынан басталған сияқты ғой. Дайынсыздар ғой? Ұлы қолбасшы Александр Македонский маңызды шайқастардың алдында сарбаздардың бәрін сақал мұрты мұқият қырып шығуын жеке өзі қадағалаған екен. Ал сақал өсіргендерді қатаң жазалаған. Неліктен Македония әскері үшін майдан даласында бұндай сұлулық салуын қажет болды? Слямбеков, Иә, менің ойымша гигиена. гигиена. Иә, өте адам көп, терлейді, төбелеседі. Артық шаш керек емес деп ойлаймын. Ешқай жерде керек емес артық шаш. Жоқ, сен сонда екеуміз арамызда болғанның бәрі. Завуч болған ғой Македонский. Завуч болған ғой. Қырып өзім тексерем. Понедельник. Көттерімді жуыңдар. Ажырасатын кезіміз айтқан ғой сөз маған. Ажырасатын кезіміз айтқан сөздер ғой. Шошқа. Шашын алды. Қарадың ғой, негізі. Үйрен қалдым уже. Үйрен қалдым. Мен ойымша Македонскийдікі негізі айтады ғой, соғыс бизнес деп. Мен ойымша Македонскийдікі бизнес болды. Что за бизнес, сука? Шугаринг ашты да, и бәрін соны клиенттер. Или джилетқа Барбершоп. Қыздар төбелеседі ғой, сол кезде шашын жұлмас үшін, тартпай төбелесіп қалмас үшін, таза честно төбелес үшін бәрін. Плюс 1 балл берейін. Жилет деп атсыз жаңа. Жилет нақ біздің бағдарламаға спонсор болмайды. иә Сондай мықты жобада. Сондай мықты жобаға, мысалы, комментарияға жазыңыздар. Жилет, жынды ма? Қайда жүрсіңдер? Сол айтам, мына бағдарламада әлі бір жоқ екен ештеңе интеграция. Бізге спонсор болсаңыздар, қырғын реклама жазып береміз. Ақшаны қырып табасыздар. Қырамыз, жоямыз. Слямбеков. Слямбеков. Менің ойымша өте суеверін адам болғанда сенген, егерде таза болсаң, сенің жинысың таза болады деген бәле. Сақалды кір деп қайда шығарып алады? Күнде жуам мен сақалымды. Сондай нұсқа. Македонский сүйіскен бе сол? Сүйіскен ғой солармен. Әрқайсысы. Бәріміз қыстады. Қыртсаңдаршы. Қыртсаңдаршы. Жоды сүйісе алмайым деп. Қыртсаңдаршы. Неприятно вообще сүйіскен бе? Визуально неприятно. Визуально. Минуспал. Жоқ, сізге емес. Кімге? Ойбай. Македонскийға. Аймақаннан алып отыр. Бір рет болсын алайық та. Поху маған ала берме. Екеуін аласа. Біз бәріміз. Сондай батылмыз. Ну, Нагима, не начинай, пожалуйста. Да похуй, давай 2 забери, что ты рассматриваешь? Бұрда. Что давай, удаляй. Удаляй! Нагима. Бороду свою подстриги тоже, бля, еще фото две забери. Қазір. Қазір жауап етеді, сөйлесеміз. Негізі мектептен бері өзген өтті, мұғалімге де солай. Похуй, қоя бер 2 маған. Подсказка берейін қазір. Подсказка. Подсказка берем, подсказка. подсказканы сразу алып кет сразу. Давай. Слямбеков деп айта берсем болады сразу. Давай. Бұл Александр Македонский. Білесіздер. Өте мықты адам болған. Қылышбекті погонялас. Погоняласты, может, білмеймін не болған. Соғыстыған, өте көп соғысқан. Қоян қолтық соғыс жалпы ол кезде. Бұл кісінің тактикасы сондай болған. Сол кезде сақал бірдеңеге кедергі келтірген екен негізінде. Слямбеков? Слямбеков. Өйткені ол кедергі жасайды. Ойлаңызшы енді, сіз мысалға қояндарды, ой, қоян кімді? Жоқ, кімді? Мұғалім айтшы. Бүгін біз Қоянияны жаулаймыз. Қоянстан, кет. Мен ойымша, өйткені ол шлем бас киімдерді киюге кедергі жасаған. Өйткені жаңағы олар шлем деген плотно отыру керек, өйткені парсылар садағатып басқа тигізу мүмкін. Ана плотно отырмаса, жүгіріп бара жатқанда, атты шауып бара жатқанда түсіп қалып, жалпы дұрыс келе жатырмын ба? Жоқ. Вообще жоқ. Андай, как будто қызық та, как будто бір андай. Прям шлем деген ана басына киеді ғой,
сақал дейді былай өседі. Жоқ енді. Сақал деген былай. Шлем түсіп қалады ғой, астында мынандай байланып ұстап тұратын нәрсе болу керек. сол Өйткені ол логикамен жақта сақал көп ұзын болса, Великтің каскасы емес қой да жерде байлап қоятын. Шлем деген тас қой, темір ғой ол деген. жоқ астында мынандай нелер болады ғой. жоқ Ондай жоқ. Закрепка. Негізінде Елдар мырза сіз бағана жақын қалғандай болдыңыз негізінде бір нұсқаларыңыздың бірінде. Бизнес. Деп айтайын сізге. Бизнес. Шугаринг что ли? жоқ кім ғой анау Бизнес ашу. мына бургер өлім ба деген Жоқ. Соға. Жоқ, тата мен 3 вариант айттым, иә, резко. Білмеймін ғой соны. Шугаринг. Қайсы шугаринг бизнес дедің сосын? бля кеш есінде жоқ па? Төбелескен кезде тартпас үшін. Сындамас үшін. Парсылап бұлай ұстап алып андай неткен ба? Иә, шашын жұлып қолына беремін. Осы нұсқада қалдыңыз ба? Осы нұсқада қалдым. Осы нұсқада қалдың. Олай болса сіздің нұсқаңызды мен дұрыс жауап деп таптым. Тамаша. Бірінші жауапқа шығып кеткенсің ба? Дұрыс жауабын нақтылап жіберейін. Аха. Иә. Александр жақын қашықтықта қоян қолтық шайқаста парсы жауынгерлерінің македониялық сарбаздарды ұзын сақалынан ұстап, басын еңкейтіп, екінші қолымен тамағын орып жіберген байқайды екен. Содан кейін ол әскерге сақал мұртты міндетті түрде қыру туралы бұйрық берген екен. Бәсе. Осылай Елдар мырзаға шапалақтарыңыз. Тамаша. Мұғалім. Иә. Келесі сұрақ 6-шы. Мен сұраған жоқ, мүйіз бір бал. Не ол? Старшыда ұқсап. Иә, келесі сұраққа көшеміз сіздердің дуғыл шапалақтарыңызбен. Келесі сұрақ бізде ынталандыру сұрағы. Бізде соңғы орында келе жатқан қатысушымызға +1 балл беру үшін осындай арнайы сұрағымыз бар. Бізде кім? Нағима ханым, иә? Қазір Шыңғыс екеуміз. Менде бағана 7 балл салып тастаған. Сізге -1 балл. -1 балл деп мені де түсіріп тастадыңыз соңғы орынға. түсіп тастадым да? Нешінші сұрақ еді? 6-шы. Болды, +1 балл. Нағима ханым, сізге бір сұрақ бар. Егер де бұл сұраққа дұрыс жауап берсеңіз, сізге +5 балл қосып береміз. Нағима ханым, сізге 5 балл алуға плюс бізде бонус сұрақ. Экранға назар аударсаңыз. Опа. Кеттік. Опа. Суперстар KZ. Бұл өздері емес, как будто пародия сияқты олар ғой. Тамаша. Бұл пародияны кім салған? Ойеба. Бұл шоуда Орда тобындағы Дастан Оразбековке бір әртіс пародия жасауда. Бұл кім? Точно білемін мен. Али Оқапов. көрермендер айтпаймыз Али Оқапов жауабы. Али Оқапов. Жанар емес қой, иә? Зак. Мне кажется, Жанар. Бұл Жанар ғой деймін. Өйткені мен білгенімше Жанар Дұғалова Майкл Джексон жанкүйері. И ол ондай билерін салуға жақсы көреді ше, өзі сахнаға шыққанда осындай билеу біледі негізі Дастан Оразбеков сияқты. думайте Точно. Бірақ Бейбіт Қошқалиев деген кім екенін білмеймін бірақ. бейбіт қошқалиевтің бойы ұзын Көзі минус қой деймін. Ау? Сен. Жанар Дугалова дейді ананы. Сенің жауабың Жанар Дұғалова. Мен өзім мінеш? Мен бөлек мен. менен сұрасай мен біліп тұрмын Жарайды, менен сұрамай ақ қойды, өздерің білдер қазір өздерің. Айта қойшы. мен осы төрттен біреу деп ойлаймын Менің ойымша Али Оқапов түрі сондай сәйкес келеді да. Али Оқаповтың энергетикасы кетіп бара жатыр. 2016 жылы Жанар Дұғалова айта берсін деген өлеңмен ана кімнің Гаккуның бір концертінде шыққан тура осылай билеген. Өйтіп Жанар Дұғалова билеу біледі, точно. Подозрительно, Жанар Дугалова жайлы көп факт біледі екенсіз. Жанар Дұғалова. Ну вот как раз может быть это было шоу двойников, и легенда сол ғой. жақта мүмкін Жанар Дұғалова жүрген шығар басқа номерде, ал осы номерде Орданы иә тобындағы короче пародия жасап жатқан ол Али Оқапов деп ойлаймын да. негізі Али бейбіт Оқапов қошқалиев та болуы мүмкін иә күз тағы бір видео Бейбіт Қошқалиев деген танымайды екен. Көре бер. Болды, қоспаңдар. Болды. Кешіріңіз. Кім бұл? Бейбіт Қошқалиев деген просто сұрақ. Кім? Әнші ғой. Әнші. Аяқты қимылдат. Аяқты қимылдат. Аяқты қимылдат. О, енді қиын. Битпиле. Тоқтар мен Бейбіт деген қасындағы қыз ғой. Жаңбы жауар себелеп, тоже бәрі сол Бейбіт Қошқалиев жаңа. Уақыт кетіп жатыр Нағима ханым. Сөйтсе, аңсаған екен ба? Пародия салған. жоқ қиын сұрақ Бейбіт Қошқалиев болсын. Бейбіт Қошқалиев деп ойлайсыз. Нақты әрі соңғы жауабыңыз. Иә, солай болсын. Бізде дұрыс жауабын экранға шығарсақ бола ма екен? Дұрыс жауабы Жанар Дугалова екен. Қалай? Жанар ханым. Аңыз адам ғой, аңыз адам.
топ қой топ Жанар Дугалова же біраз нәрсе біледі екенсіз Базар бірақ, жоқ. Жанар Вообще. Дугалова изучена на 1%. Легенда ғой, легенда. Вообще. Неизвестный адам, өте құпия Жанар ханым, базар жоқ. Мен Мен 5 балл жалғыз беру керек барлықтан. едік. Айылып қалдыңыз енді. жаңағы Түк өтпейді даже. жаңағы Плюс бір балл маған берейік, плюс не баллды болса да. бермегендер мен Рахмет, қатысқанда ғой рахмет. Плюс 1 балл берейік. Олай болса келесі сұраққа көшейік. сонда мен еще вообще Футбол шапалақтаңызбы? сонда мен жауап берген үшін вообще дым алмаймын да Нагима ханым жаңағы- ойлы? Сенің Нагима мүмкіндігің емес, ол менікі болған. Бағана жаңа. жаңағы бір плюс баллды Жоқ, бермегендер болды ғой ж, мен болды. Нагимамен қатысқанда анаған Болды, сонда болды, жаңағы болды. плюс баллды керек емес сындап тұр ғой Сол ғой. 1 баллға таласым деп мысалы 10 балдан айырылып қалды. жоқ жаңағы плюс 1 балым керек емес еді деп Сөйтіп тұр ма? иә Сөйтіпсіз ба? алпысыңыз Болды, маған Нагима ханым қоссаңыздар плюс 1 балл. сөйтіп мен алпысам да Болды, иә. қалай Бәрінің соңғы мінезі орында әйтеуір. не деген қонақжай шоу деп Мінездеріңді көрсетпей отырыңдар маған. прям как дома болып тұр ғой прям. Шынды ғой деймін, келіп ап. тура үйдегідей болып тұр иә Есік ән түрі ұнамаса. Шынды ғой деймін. Мен үшін келіп отқандай бір. 7-ші сұрақты оқимын. Батыс Африка тайпаларында тым ұзақ отырған қонақты үйден қуып шығу үшін үй иелері осы бір әдісті жасаған екен. Бұл қандай әдіс? Иә? Аңсағанымыз ба? резкий қайтадан сұрақ пожалуйста. яғни қонақ жалғыз өзі үй сөйтіп шығып кетеді жайлап Плюс 1 балл. Жанбеков. Аха. Шошытатын билерді билейді. Шошытатын билер. Шошытатын би бар емес пе олардың тайпаларына тән неше түрлі шошытатын деп. Шошытатын. Бля, расизм нет? Если что, блядь, вырежите. Иә. мұғалім Нагима ханым негрларды билейді деп аскамбят етті жаңа. Масқара. Не масқара бұл? Нагимуша өз өзін Ну, короче, бля, шошытатын кетіңдер деді. Сігіліңдер. Нагимуша өз өзін сразу асырады деп таған ше ана осылай билейді Нагима ханымның мен ештеңе айтпай ақ қояйын үзінді точно трецқа түсейін деп отыр ғой мені кесіп тастаңдар сол кезде қасында шыңғыс отырып неге үндемеді? мұғалім Иә. мен тағы өзім қолданатын бір әдісімді айтып кетейін олар осырады вот өзім қолданатын 100% істейтін тәсіл бір осасаң да че там қайтайық дейді шошқа. мұғалім Не қылды? қандай екі түрлі да Қандай айтса болады ма? Иә, айта қойыңыз. Енді Африка үйлеріне қонақ келді деп отырсың ғой. Аха. Особо үй болмайтын ғой негізі енді бүйтіп телевизордан қарағанда. Олар далада отыра береді. И просто семьясымен тұрады да 3 метр былай қарай жылжиды да. Ананы үйге шығарып жібереді. енді үйіміз осы дей ма Иә. Тамаша. Тамаша. мега вот Аха. мынандай тоже осындай бірдеңе келді басыма тамақ ішіп отырады да короче ұзақ отырады ғой сөйтіп жайлап тұрып барады да ақтөсін босатып жібереді ше ал ақтөсі арыстан арыстан жеп қояды Арыстанға ақтөс деп ат қойған, иә? прикинь бәрін жей береді да не жері атпағы ше Слямбек. ұзын столда отыра ма Уже Салсаң ғой. Уже Слябек. Уже атам обращение істеп отыр. Сляка. Ос. сәл деген просто бүйтсе Иә. Иә, Есқалиева деп жатсың. нагимуша шашын сарыға бояу керек Иә, айта қойыңызшы. Олардың бір ерекше тамақтары бар да, Аха. который белгіленетін, типа, я тебя не уважаю деген тамақтар бар да, береді да, мә дейді да, и... Біздегі рожки ма деймін. Рожки сразу уже явно күткен жоқ қой уже. Сол рожканы береді да, и оларға знак, болды қайтайық деген сөз. иә и андай Тамаша. Плюс Андай знак плюс бір. майонезбен кетіңдер. или бір мынандай Кетчуппен жаңағы басылсайтын. или андай картошкалар бар да бір-біріне қосылған сондай картошка мынандай картошка табылады Иә, тамаша негізінде келгенде. мұғалім Иә. өлтіріп тастайды Қонақты ма? Иә. Жоқ. Және де сіздерге айта кетейін. Бағанадан бері варианттардың арасында дұрыс жауап болды негізінде. еще Дұрыс жауап болды. Рожки, еще тура рожки, майонез. жоқ прикинь дұрыс жауабы тура ана нагиманы қудыртқан жауабын алдында болса ше
негізі жалғастырмасақ та болады. Қасиеттер жоқ екен, өзімен өзі. Араласып тұрайықшы, негізі күшті әйел екенсің. Айта қойыңыз. Сіз дұрыс жауап бердіңіз негізі, қайсы деп ойлайсыз? сөз жоқ менде сөз жоқ Дұрыс жауап бердіңіз негізі. Қорқытады деген ба? Қалай бірінші вариантыңыз қалай еді? келеді да сіңілімді әшейін болды Бүйтіп қорқып билеттіңіз ба? жаңа ютубта төртеуміз ғана отырсақ ше Шакон бұлдырлатып қалыпсың. Эльдар просто пустой жерге номер класстасың. Иә, қазір класстастар осылай көрінбей кетеді. Андай иишкамен кәдімгі Нагима Исқалиеваны отырғызып қоямыз. Жоқ, расына келгенде Нағима ханым өте дұрыс жауап берді, жапалақтарыңыз. Жындардың маскасын киіп қорқытқан екен. Батыс Африка тайпаларының сеніміне жындар маска киіп адам кейпіне келетін болған. Және де бұл үйге ұзақ отырып қалғанда қонақтары үй ережесін бұзған қонақтарды тезірек кету үшін сөйтіп билеп қорқытқан екен. Менің ойымша осы сұрақтың ең үздік шығарылымы деп айтамын. Тамаша. Нагима ханымға шапалақтарыңыз. Тамаша. Болды. Нагима, бағанағы сен түсініп тұрсың ғой онда, мынау сұрақ болса, дұрыс жауап болса, бұл кесілмейді ешқашан. Қоштатын би деген негізі ол ана мектептегі бар ғой. Шарара. Маған сол келді ойыма. сен билегенсің оны Тамаша, бұл тоғызыншы класста, иә. рахмет. Көрдіңіздер, бізде әртүрлі сұрақтар бар, әлемнің әртүрлі бағыттарынан. Және де әлем демекші бізде қыркүйек айының 16 және 20 күндер аралығында Алматы қаласында әлем комеди фест өтеді. Шапалақтарыңыз. келіңіздер. Біздің еліміздің ғана емес, барша ТМД елдерінен ең үздік стендап комиктар келетін болады. Күніне 40-тан астам стендап проект немесе басқа да шоу форматтағы неше түрлі нәрселер болады. Оның ішінде біздің Central стендапта бар. Әлем Comedy Fest бағдарламасында осы сұрақ бола ма? Спецвыпуск. Міндетті түрде болады. Обязательно келу Осы сұрақ кәдімгідей жобасын біз Алматы аренада деді ма, Айкай бағана? Алматы аренада береміз. Алматы аренада сымай қаламыз деді ғой, ашық алаңда береміз деді. Ашық алаңда деді? Тамаша. Бір 17 мың адамға дейін. Капчиктің трассасында полный новыйдан саламыз да. Бұл бізде соңғы сұрақ болатын, жаңағы сұрақ бізде. Және де бүгін біздің жеңімпазымыз Нагимуша, шапалақтарыңыз. Нагима ханым. Құтты болсын. Құтты болсын. Қара жаяу жоқ емес біз. Біздің де өсіп өнген әулеттенбіз жалпы. Новый костюм бар. Айка деген анамыз бар. Нұрасқан дейтін әкеміз бар, Құдайға шүкір. Бізде бүгін ақшалай сыйлық 9800 теңге ұттыңыз бүгін. Тамаша. Және де бұл мен тоқтап қалған жоқпыз. 9800 кешіріңіз, ол неге ультима талғарға? Тамаша ғой. Бізде және де бұл мен шектеліп қалған жоқпыз. Бізде супер ойын деген айдарымыз бар. Супер игра. Жанар Дуғалова деп айтты. Егерде қатысам деп жатсаңыз 9800 теңгенің үстінен плюс 570 теңге берем конкрет. Қатысамын. Қатысасыз ба? Шапалақтарыңыз. Қатысамын. Супер ойында қазір бізде бір сұрақ қойылады, және де соған қатысты 4 біз көмектесе аламыз. Если что, Шыңғыстың көмектеріне құлақ ассаң болады. Негізінде. Тамаша. Именно қазір Шыңғыс қуып кетеді. Сұрақты оқиын сізге. Дайын болыңыз. Залда тыныштық, баршамыз тыныштық. Қазақстандағы махаббат символына айналған Бүркіт пен Аиша қай елде клип түсірмеді? А. Таиланд. Испания. Б. Куба. В. Мысыр. Яғни Египет. Жанар Дұғалова. Соны Испанияда түсірген шығар. Мен әндерін айтып тұрам да, сен давай. Таудан асып Испания ғой Мысырда түсірдім. Куба. Как будто Куба олардың вайптары келеді да. Демек қалған шоуды түсірді,
значит Иә. жоқ былай логикаға салайық, логикаға. иә Мысалы үшін Таиланд деген негізі жақын жер көп баратын ел, иә. Испания деген ол алыстау, иә, қымбат негізі ой Испанияда. оларға қиын емес ау Иә. Куба деген алыс, бірақ барған сияқты, иә, Кубаға, иә. иә вайптары келеді да Просто Мысыр еще как будто андай Египет как будто арабский ел болған соң как будто андай билеп жүретін түсіретін Жоқ, жоқ Мысырда сияқты. как будто пирамиданың үстінде Беркут айтып тұрған сияқты бір. Тау, пирамида жеттім деп. Жоқ, келеді. Мысырда Жоқ, камераға вайптар прям. түсірткізбейді менің білуімше. Ол үлкен съемка. араб елі болған Тау соң ол деп жақта пирамидаға сәл қарап қатал айтқан сияқты. мүмкін, иә? Тауды ойлап қалған шығар бері. Иә. Жоқ, Беркут пен Аиша деген Мысырға күшті келеді ол вайптары. менің ойымша олар вообще ақша Фараон. мәселе емес оларға Иә, мәселе. менің ойымша мәселе тек қана вайпта болып тұр ғой. вайптар иә вайптар келе ма әлде келмей ма Таиланд мүмкін келеді Өйтіп былай билеген көрген жоқ. Куба вот Куба 100% келетін сияқты Мысыр келмейді ау Таиланд келмейді ау осы екеуі маған келмейді ау деп отырмын Мысыр мен Сонымен- Таиланд, иә. бірақ негізі бала шағамен Таиландқа барып келдік та сосын еще не клип Бір түсіре жолата салайық, клип иә, түсірейік иә, дегендей еще түсіре сияқты ма, салайық иә. та. Жоқ, Куба Мысырда точно клип сияқты. қойшы түсірмей ақ қойшы Мысырда не очень Мысырда шығар, демалайықшы деп барған. иә. Ол Ну тоже клип- можно, как будто, допустим, как Былай будто билеген. первые ранние, да, клипы можно было снять. И Таиланд уже мүмкін. потом, как будто бы, я. Тездетейік. Өзіңіз. Если Алма что, ханым, 570 теңге жауап өзің бере сал. таңдаңыз. Қайда барғың келеді соны таңдай сал. Просто. Қай елде түсірмеді? Таиландта түсірмеді ме? Түсірмеді. Испанияда түсірмеді ме екен? Куба ма әлде Мысыр ма? Таиланд пен Куба точно сияқты. Осы Испания мен Мысырдың екі ортасы ғой деймін. Мысыр болсын енді. Мысыр Таиланд деп ойлайсыз. десеңші. Алады Мысыр. Если Әлде что, мен Таиланд Таиландқа деген? полетемін. Мысыр еще мысық дегенге ұқсайды деп. Әлде Таиланд болсын. Таиланд, я тоже как Жоқ, будто бы. мен қазір менікі нәлә вот это все. Мысыр таңдай берші. Бас жүлде 570 теңге ма? Плюс Мен 500. қосып береміз. А еще үстінен ба? Үстінен 500 А дұрыс болмаса полный ақшасы күй кете ма? 570 Дұрыс болмаса маған береді 598. 570. Мен келесі Менің ойымша, выпускқа беру керек. жарайды. Мен барам талғарға. Орында. Олардың карьералары енді басталып жатқан кезде мүмкін уже ақшалары мол болған кезде бірінші жақын еліміз ол Мысыр менің ойымша Иә. мүмкін бірінші әндерін сол жақта түсірген шығар деп иә, үміттенемін да Түсірді. Таиланд жарайды уже Таиланд Таиландта да түсіру мүмкін ғой, бірақ. мүмкін иә Бірақ ол вайптар кісілердің эстрада келеді жүргеніне 15 жылдан асып кетті ғой. 20 жыл болып қалған шығар даже. просто Төртеуінде де түсірген болып шықса ше. егер де менен сұраса қай елде типа түсіреміз мысалы мен тауды жазсам и менен сұраса қай елде түсіргім келеді мен айтушы едім Куба либо Испания деп едім да Аиша да сөйтіп айтты ғой, иә? иә стопудово Кубада түсірейікші деді Кубада Необычно. түсірді деп ойлайсыз? еще Кубамен кажется у нас визовые отношения типа Доминиканская республика керек емес по-моему бізге так что Таиланд болсын Таиланд деп ойлайсыз, иә? Таиландта Қабылдаймын түсірмеген осы ау жауабыңызды. иә деп үміттенемін Нақты әрі соңғы жауабыңыз Таиланд. жауабы Таиланд Или Таиланд Мысырда болуы мүмкін, иә? Жоқ, жауабы қабылданды. Жарайды, қазір отырсақ отыра береміз. Мен если что Мысырға полететпін. Жауабыңыз қабылданды. Таиланд деген нұсқаны таңдадыңыз. Олай болса мен дұрыс жауабын оқиын. Бүркіт пен Аиша әндеріне бейнебаян түсіру мақсатында көптеген елді аралаған. Тәттімсің әніне бейнебаян Мысырда түсірілсе, О, Тау сезім бейнебаяны Куба елінде, о. ал бәрі жақсы болады әніне бейнебаян Испанияда түсірілген. Мен айтсам ғой. Дұрыс жауабы Таиланд. Нагима ханымды супер ойында жеңіске жеткенімен құттықтаймыз. Шапалақтарыңыз. Құтты болсын. Нагима ханым, бүгін қазақ тілді бірінші жобамыз дедіңіз. Және де жеңіске жетіп отырсыз. Сізді шын Алғашқы жүректен атменіңіз құттықтаймыз. құтты болсын Иә. деп па. Еще бүгін келе сап, ауыздан авария болып біраз дүние шығып кетті енді. Оған айып етпесіздер. Құрмет көрермендер, сіздерге де келгендеріңізге мыңда бір рахмет. Келген қадамдарыңыз гүл бітсін. Ең сүйікті. Айтып отырыңыздар балықтарыңыз, жақындарыңызға айтып отырыңыздар. Осы сұрақ деген мега жоба ашылып, номер 1 шоу. Бәрінің көтін айырып жатыр екен анау деп. Келесі жолы тағы да осы келелеріңізді сіздерге біз қолдаймыз, күтеміз көптен күте. Және де бізде айта кетсем бола ма? Мен негізі жаңа неге андай балдарға қатты неткен жоқ, таласқан жоқ. Қоса беріңіз, ала беріңіз. Мен басты мақсатым бұл жақта ұту емес. Басты мақсатым әр шығарылым соңындағы айтылатын караоке өлең негізі. Соған қатысам ба деп. Негізі бұл жағына қатты жанкүйер болып кеттім мен. бірге қосылып айтайық, және де Централ қазақша YouTube арнасына тіркелейік, лайк басайық, комментарий жазып, максималды түрде қолдау көрсетейік. Кеттік, олай болса, бірге ән шырқайық. Көздер ашылып, бәрінде көңіл ояу, түнімен ұйқы қашып, ұйықтадым таңға таяу, ақырын есік ашып, төменге түстім баяу, асықпай анық басып
өзіңде тағат бар ма, өмірлік сұрақтарға өзіңде жауап бар ма? Сұрақ, ал мынау оңай сұрақ, бәріне жауап табам, қоя бер сұрақ маған, сырыңды кімге ақтарам? Рахмет, Алматы! Тамаша!